Қайырлы күн. Бүгін творожный пирогын дайындаймыз. Яғни оған 300 грамм ұн, 5 грамм разрыхитель, 180 грамм сары май, 70 грамм құмшекер, 71 штук жұмыртқа. Яғни мен ұнның ішіне бірден 5 грамм разрыхитель салып алдым. Ал бастаймыз. Бисмиллах деп. 180 грамм сары майды ішіне саламыз. Және оны қолмен еземіз. Әрине жұмсақ болу керек. Майымыз. Мынандай крошка болғанша майымызды ұнымызбен араластырып аламыз. Үстіп етіп алғаннан кейін ұнның ішіне құямыз. Және бір келкі болғанша араластырамыз. Biz 10-15 minut холодильникке саламыз. Және осындай 24 диаметрлік ыдысымыз қажет. Қамырымызды шығарамыз холодильниктен. Және жайып ішіне саламыз. $200 грамм творог, 200 грамм сметана, 20%, 100 грамм құмшекер, 1 штук жұмыртқа. Бисмиллах деп бастаймыз. 200 грамм қаймақты саламыз. Құмшекерімізді және де жұмыртқамызды және де миксермен болмаса венчикпен араластырамыз. Пирогымыздың қамын үстіп түзелеп әдемілеп алдық және ішіне жаңағы масымызды құямыз. Масымыз дайын. Мен әсемдігі үшін осындай глазур саламын. Творожный пирогымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын.